Армыстар құрметті көрермендер, эфирде сұхбат. Конституциялық реформа президенттің наурыз айында Қазақстан халқына жолдауында айтылған саяси реформалар бағдарламасының жүзеге асыру үшін қолға алынған маңызды іс-шара. Конституциялық түзетулер азаматтардың сұранысына негізделген және бүкіл қоғамның мүддесі үшін жүзеге асырылмақ. Өзгерістер мен толықтырулардың бәрі өз ара байланысты және бір мақсатты көздейді. Осы тұрғыда студиямызға референдумды қоғамдық қолдау бойынша облыстық штабтың мүшесі Жангелді Уақпанұлы Тажин ағамызды шақырған едік. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Енді міне 5-ші маусымда президент халықты бір кісідей референдумға қатысып өз таңдауларын жасауға шақырып жатыр. Енді осы референдумды өткізудегі мақсат жөнінде тоқтала кетсеңіз. 50 жылда ел жаңа дейді, заман өзгерді, 30 жылдығымыздың тәуелсіздікті тойладық деген сияқты атап өттік. Әлем өзгерді, әлемдегі болып отқан оқиғалар соған байланысты ел өзгеруге тиіс. Заман өзгергенге сай ел соған сай болуға тиіс. Сондықтан алдымен мынау реформалар дейміз ғой, өзгерістер, ондайдың барлығы болуы заңдылық. Ал бірақ та енді мынау біздің ата заңымыз осы өзгерістердің барлығының басында тұрған ата заң деп сондықтан айтамыз. Сол заңға бағынамыз, заңды мемлекет құрамыз десек, заң біздің сол алғаштар туымызды болуға тиіс, соған байланысты өмір сүруге тиіспіз, соған байланысты өзгерістер енгізуге тиіспіз. Сондықтан президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлының әгінде өзіңіз айтып өткендей халықтың талап тілегінен шыққан өзгерістерді ата заңымызға өзгерту керек болды. Ол өзгерістер туралы мен енді мынау ардагерлер атынан келіп отырмын, қалалық ардагер кеңесінің төрағасы, облыстық штабтың мүшесі ретінде. Сондықтан біз енді алғаш күннен бастап осы ардагерлерді жинап осындай өзіміз штаб құрдық деген сияқты. Біздің қалада 43 мыңнан астам ардагер тұрады. Бұл сайлаушылардың өзі 20%-ға жуығы, сондықтан енді одан да көп. Сондықтан біз осы ардагерлердің пікірін соны жинадық деген сияқты пікірлерін білдік. Бүгін менің кейбір сөздерім сол ардагерлердің атынан айтылады. Сондықтан енді көрерменді соны білуге тиіс. Алдымен біздің аға буын өкілі тәуелсіздіктің басында тұрған, тәуелсіздікті құрған, соның ыстығына күйіп, суығына тоңған, сол тәуелсіздікті қиын жылдарында сақтап қалған, ұлтаралық келіспеушілік ұрыс жанжалды болдырмай осы күнге жеткізген аға ұрпақ еліміздің болашағы, еліміздің ертең қандай болатыны туралы біз көп ойланамыз, көп толғанамыз. Өйткені біздің де балаларымыз, немерелеріміз бар, солардың ертеңі қандай болады деген. Сондықтан біз осындай неше талап тілектерді айтып жүрдік. Оны білесіздер. Мысалы, халқымыздың талабы бойынша мынау мемлекеттің дамуында аздап іркіліс пайда болды. Халықтың үкіметке деген, басшыларға деген сенімсіздігі пайда болды. Оны жасыратын әңгіме емес. Әрине. Соның барлығының мысалы ең жоғарғы нүктесі ол қаңтар оқиғасы болды. Қаңтар оқиғасына ардагерлер жүрегіміз сондай ашып деген сияқты біз соған өзімізді талай баға бердік. Осының барлығы халықтың наразылығы, халықтың мемлекеттің дамуына, қоғамдық өмірді өзгерістерге іркіліс болғандығын, оған талай мемлекет қайраткерлері, алаштың ұлдары өздерінің пікірлерін айтты. Соған бізді қосылдық, сондықтан осы конституциялық реформаның қажеттілігі халықтың талап тілегінен туған, туындаған дүние деп айтуға тиіспіз. Ал енді президентіміздің осы талап тілекті осындай қабылдап, осындай конституциялық реформа жасауға тапсырыс бергені, жұмыс тобын құрғаны, олардың конституцияға осындай өзгерістер енгізіп атқанын біз қабыл алдық. Сондықтан біз ардагерлердің атынан айтатымыз, әрине, бұл референдум дегеніңіз халықтың үні, халықтың шешімі. Сондықтан бұл енді халықтық реформа болғандықтан кейін сіз айтқандай президенттің айтуын қолдаймыз. Халық бәрі осыған жұмылу керек, осыған қатысу керек. Бір адамдай қатысып өзінің шешімін айтуға тиіс. Конституцияға өзгерістер енгіземіз дегенді қолдауымыз. Сондықтан енді бүгін Қазақстандағы стратегиялық институттың сараптамасы бойынша әлі көп халық білмейді екен. Мысалы 66% халық қана біледі, қалғандар әлі білген жоқ. Сондықтан мен айтарым мынандай: елдің азаматы болсаң,
Ер болсаң, сен осы өзге өлеңде болып жатқан өзгерістерге сен құлақ асуға тиіссің. Соны білуге тиіссің. Ертеңгі балаңның болашағын ойласаң, елдің ертеңін ойласаң, сен осы референдумға қатысуға тиіссің деп айтар едім. Осы бүгін сіздің мынау хабарыңыздың тыңдармандарына, жалпы бүкіл халқымызға осыны айтар едік. Халық өз пікірін айтуға тиіс, өз шешімін айтуға тиіс, өз таңдауын, жасауға тиіс. Әркімнің дауысы маңызды. Бұл референдумды ертең шетелде де қарайды. Қанша халық дауыс берді, оны қалай қолдады, халықтың белсенділігі қандай, халықтың мұң мұқтажынан туған ба, халық осын талап еткен бе, әлде жоғарғы жақтың шешімі ме деген сияқты сұрақтар туындауы мүмкін. Мысалы, біздің осы референдумға шетелден сарапшылар келеді, олар да қарайды халықтың белсенділігі деген сияқты. Бұл елдің намысы, елдің қалай деп айтайық, абыройы, атағы, сондықтан бой күйездік деп айтамыз. Мынау үйде жатып қалып жарайды, мен сіз-ақ өтеді референдум деген сөзді қою керек. Әсіресе өзіміздің ұлтымыздың халқымызға айтарымыз осы. Президенттің айтуы бойынша халық бәрібір де жұмылып осы референдумға қатысуға тиіс. Әрине, бұл халық үшін маңызды дүние. Халық үшін маңызды оқиға. Енді аға, елімізге, өмірімізге қандай өзгеріс әкеледі деп ойлайсыз? Әрине, өзгеріп отыруымыз керек қой, бір орында тұра бермей. Әрине, өзгерістер, бір мынандай мысал келтіріп атады. Америкада бәленбай жыл болды конституциясына өзгерістер енбепті анамына деген сияқты. Оның барлығы Американың қандай мемлекет екендігін, бәленбай 100 жыл бойы осы мемлекетті құрып келе жатқандығы және олардың басқа жүйе екендігін естен шығаруға тиіс емес. Біз жас мемлекетпіз. 30 жылда аяқтан тік тұрып кету, заңдардың бауырын сол заман талабына сай қабылдау, бірден қабылдау мүмкін емес. Әрине, бірте-бірте. Бірте-бірте қабылдап, бірте-бірте өзгеріп отыру заңдылық. Сондықтан референдум неге қажет? Анамдайтын адамға айтар едік. Егер алға басқымыз келсе, заман талабына сай болғымыз келсе, мысалы басқа өркендет елдердің қатарынан табылғымыз келсе, саяси реформа, демократия, мынау адам құқығын қорғау сияқты, мысалы, негізгі маңызды осы конституция өзгерістер қойған талаптар, солар, мысалы, конституцияның 33 бабындағы 56 өзгеріс, бұл халықтың, мысалы, мұң мұқтажынан туған деп айттық қой, талабынан туған, талай айтылып жүрген дүние соның барлығы. Енді қарап отсаңыз, мысалы, енді ол, қалай деп айтайық, шындықты айтпайынша болмайды. Суперпрезиденттік жүйе бізді осындай алып келді, осындай саяси дағдарысқа, экономикалық дағдарысқа, саяси жүйедегі іркіліске соның барлығына. Сондықтан ең бірінші, мысалы, конституция қойылып отырған суперпрезиденттік жүйеден президенттік жүйеге күшті парламент, халық үніне құлақ асатын мемлекет құру жүйесіне көшеміз. Осының барлығы ертең біздің халқымызға, мысалы, болашақта, мысалы, алғашқы президентіміз сияқты бір адамның басына табынған мемлекет құрмау, авторитарлық жүйе болмау үшін, оның қасындағы туған туысқандардың бүкіл байлыққа ие болып, 160 семьяның Қазақстанның байлығының 60% иемденіп, қалған байлықты шетелге шашқан деген сияқты авторитарлық жүйе болмасын десек, осы реформаны өткізуге тиіспіз. Қолдауымыз керек. Сондықтан енді әрине көп айтуға болады. Халыққа осы реформаның, референдумның арқасында, ата заңға өзгерістердің енгізуінің арқасында көптеген өзгерістер келеді. Мысалы, жер туралы айтылды қой, 93 жыл қабылданған конституцияда жер халықтыққа деген болатынбыз. Оған парламент арқылы, қалтадағы парламент арқылы, оны осы сөзді айтуға қорықпауымыз керек. Сол арқылы өзгеріс енгізіп, жер мемлекеттікі, мемлекеттің иелігінде деген сөзді енгізгеніңіз, бұл ата бабамыздың келген осы қағидат, жер халықтықы, жерді Алла берген, жерді ата бабамыз сақтап қалған принципті аяқтан босу болды. Соның арқасында жерді саттық, жерді жеке басты адамдар миллиондап иемденді, халық далада қалды. Ауылдың сыртына шығуға мүмкіндігі болмай, жер жаятын жері болмады. Сонда осының барлығын не деп айтамыз? Осының барлығы, оның барлығы бір күнде болмайды. Конституция өзгергеннен кейін ата заңымызға басқа да өзгерістер енгіземіз. Басқа да заңдар қабылданады. Халықтың мұң мұқтажын қарайтын, оның әділеттік өмір құратын сондай мемлекет болады. Осыған сенуге тиіспіз. Сондықтан осы сенімімізді бүгін референдумға алып келуге тиіс. Я, мен осы өзгерісті қолдаймын деп әрбір саналы азамат бойкүйездікке салынбай, кері ауыздыққа салынбай осы референдумға дауыс беруге тиіс.
Әрине, өз үшін, әрбір болашақ үшін. Әрине, болашақ үшін. Мына конституцияда қандай өзгерістер енгізілді? Осының аса маңызды тұстарына тоқтала кетіңізші. Аса маңызды бұл суперпрезиденттік жүйеден құтылу деген сөз, бұл бірінші. Оның туған туысқандарының, мысалы, ірі саяси қызметте, мынау үлкен фирмаларда сол қызмет етпеуіне соған тыйым салынады. Президенттің партиясы, мысалы, бар билікті қолын алды. Не керек, Нұр Отан партиясының өзімізді мүшесі болдық. Нұр Отан партиясының депутаттары 90% сол сенатта, парламентте отырды. Осының барлығы басқа адамдардың, басқа саяси партиялардың үкіметтің билігіне, саяси жұмысқа қатысуына бөгет жасады. Деген сияқты енді көптеген толып отыр. Президент, мысалы, облыс әкімдерін өзі сайлады, ауылдағы, аудандағы әкімдерді алып тастауға дейін өзінің құқы болды. Сондықтан парламенттің де басқаша болуы, мәжілістің де қолында билігі болуы, мықты парламент деп айтып отырмын, осының барлығы өзгерістер. Не болмаса, мысалы, жергілікті жердегі аудандық мәслихаттың, әкімдердің деген сияқты өзгерістер өте көп. Сондықтан ойым бойынша осы өзгерістер халыққа да, халықтың әл-ауқатын көтерілуіне, оның мысалы әділеттік іздеп, конституциялық соттың құрылуы деген сияқты енді толып отыр. Стратегиялық маңызды объектілерді жеке меншікке беру дегеніңіз, соның кезінде қалай өтіп кеткендігін, халықтың осындай күн көріп отырған тетісі жеке меншік болып, сол тетістен тек қана пайда табуды ойлаған деген сияқты осындай, соны өкінішпен айтады ардагерлер. Осының барлығын қайтадан қайтару, жылу, сұлу деген сияқты, жаңадан үйлер салынып отыр, осыған жылу жетеме деген сияқты, сондай көптеген мысалы сұрақтар туындап отыр. Оның үстіне енді аудандарда болып тұрамыз, туыстарымыз тұрады деген сияқты. 9 ай бойы от жағып, күлді шығарып деген сияқты, митыңда осындай тірлік кешкен біздің солтүстік Қазақстанға газ неге жетпейді деген сөз бар. Әрине, Алтай от жағы оңай емес. Алтай емес, Алтайдан да көп. Мамыр айында от жағып жатырмыз деген сияқты. Соны айтады халық. Сондықтан айтарымыз, мынау халықтың тұрмыс деңгейін көтеру, жалақысын көтеру. Ауылда 2 миллионнан астам өзін-өзі қамтыған жұмысшы бар дейді. Ол жұмысшы емес. Ол өзінің, мысалы, кішкентай агроты болса, малын ұстаса, одан қандай пайда бар? Қазіргі заманда оның барлығы, мысалы, халықты қолдау осы жөнінде талай көптеген сұрақтар айтылып жатыр. Осының барлығы осы референдумнан кейін өзгеретін нәрсе. Жердің үсті байлыққа толы Қазақстанның, содан түскен пайда халыққа неге бермеске деген сұрақтар айтылады. Осындай көп сұрақ. Референдумның алдында осының барымыз халықпен кездесуді жазып жүрміз, айтып та жүрміз. Мәжілістің депутаттармен кездескенде осында айттық. Енді келесі де кездесулер әлі болып жатыр. Мысалы, Алматы партиясының жоғарғы басшылары келейін деп, соның бәрін айтамыз. Сондықтан осындай көп сұрақ бар. Референдум мұқтажын дейсіз ғой. Референдум деген осындай сұрақтың барын ашуға тиіс. Халықтың дауыс беру үшін осының барын біз түгендеуге тиіспіз. Осының барын ертең орындауға тиіспіз. Осыны орындамасақ, онда референдум жай ғана сөз болып қалады. Жай сөз қылмау үшін осының барын іс жүзінде орындауға тиіспіз. Әрине. Енді мына ата заңға енгізілген өзгерістер мен толықтырулар әрине бізді қуантады. Өте бір үлкен өзгерістер болады деп ойлаймыз алдағы уақытта. Енді әрі қарай жаңа Қазақстанды құру үшін жалпы адам, әр адам өзінен бастау керек қой. Не істеуіміз керек деп ойлайсыз? Алдымен мынау азаматтық позиция деген бір. Қазақ айтады, ез болма, ер бол дейді. Шоқ боп ту, шоқ болмасаң жоқ бол деп қазақтың баяғы сөздері бар. Мысалы, қазақ баласын алдымен ел қорғаған азамат есебінде, елдің сөзін сөйлеген азамат есебінде тәрбиелеген. Сондықтан алдымен сол, қалай деп айтамыз, біз президент Қасым Жомарт Кемелұлы алғыш күннен бастап, президенті келгеннен бастап, халық үніне құлақ асатын мемлекетті құруға тиіспіз деп айтқан болатын. Ал енді халық үніне мемлекет қалай құлақ асады? Егер сол халықтың үнін мемлекетке атқарушы билікке жеткізетін адам болмаса, сондықтан бірінші айтарым мынандай. Халықтың мынау саяси белсенділігін, жалпы қоғамдық белсенділігін арттыруға тиіспіз. Халық дегеніңіз өзі қоғамдық ұйымдарға қатысу керек, саяси партияларға қатысу керек. Мысалы, осы референдумға қатысудың өзі сол саяси белсенділік, азаматтық парызыңды орындау осы бірінші кезекте. Талап қоя білу керек.
Sorak koya bilu kerek. Orunda tabi oluga tiyis. Misal kibir avuldarda karap otsaң, misalay juduktay jumulup, misalı salınmagan jolду salgızıp jatkan avuldar bar. Özleri birgip ata babalarına misalı sonday mınau algı eskertiş koyup atkan, arvaktarga as berip atkan sonun barlığı hazırgı zamanda osı halktın özünün özgörü bastagandygyn. Osı özgörüstün netijesi atkaruvchu bilikke talap koyuwa bilüge tiyispiz. Esep tıңдауга тиеспиз. Халыктын эңбек эсебинен жиналган бюджет каржысын шашылмага талап этүүгө тиеспиз. Сондай талапшыл болууга тиеспиз. Сонда гана өзгөрөт. Айтпайынча тагы да сол жеке бийликтин басында отурган адамдардын сонун кол шакпарына айналып, үндөмөй гана буйугу күн кешкен деген бүгүнкү таңда бүгүнкү заман талабына сай келмейди. Оянайык. Оянгачак деген баягы аңгыме алды сол күн талабында тур. Сондуктан талапшыл болууга тиешпиз. Өмүргө өзүбүз араласа билүүгө тиешпиз. Өмүрдү өз колубузга алууга тиешпиз. Коомдук уюмдар аркылуу, коомдук партиялар, саясий партиялар аркылуу биз өмүргө араласып, өмүргө өзүбүздүн үлөшүбүздү кошууга тиешпиз. Сондогон өзгөрүш болот. Арине үйдө отуруп айткан мен иштеги өзгөрмөйт дейсиз кой. Көп адамдар осындай шараларга катышпайт. Негиз сол дурус эмес кой. Анан кийин үйдө отуруп айтат. Сұрақтарын қоймайды, бармайды деген сияқты. Қазақта бір жаман қағыл бар. Ауызы қисса айтқанмен жілік сынбайды дейді. Соны айтуға тиіспіз. Әрине. Ендігі бұл жерде бір қатар билік өкілеттіктерін қайта бөлу туралы айтылды ғой. Осыған өзіңіз не дейсіз? Тоқтала кетіңіз. Қазақтың ертегі ұғымы бойынша, мынау билік деген үш таған болуға тиіс. Үш таған. Осы үш таған біздің мемлекетте сақталған президенттік, мынау атқарушы билік, сосын сот жүйесі. Алдымен президент өзінен бастады. Президент өзінің көп билігін, мысалы, парламентке берді, мәжіліске берді. Мынау жаңадан адамның құқығын сақтау жөнінде, мысалы, конституциялық сотты қабылдайтын болдық. Бұрын ондай конституциялық сот болған жоқ, кеңес болды. Ол кеңеске тек қана парламент қана өзінің, мысалы, сауалын жолдай алатын халық өзінің әділетсіздік орнады. Осының барлығы халықтың осындай ашу ызасын тудырды, оны айтуға тиіспіз. Сондықтан қазіргі заманда осы биліктің тепе-теңдігін сақтау, ол президенттің өз басынан бастау алды. Өзінің туыстарын билікке жібермеу, саяси партиялардан бас тартты. Саяси партиядан тек қана президент емес, жоғарғы кеңестің, жоғарғы соттың, конституциялық соттың, солардың барлығы, әскери құрылымда солардың барлығы саяси партияда болуға тиіс емес. Авторитарлық жүйе соның барын кіргізген себебі сол партия арқылы, сол осындай үлкен халық арқылы өзінің билігін атқарып отырды. Сондықтан қазіргі заманда, мысалы, міне мәжілістің қазір билігі өте үлкен болып тұр. Олар заңды қабылдайтын болды. Ал сенат тек қана келісетін болды. Осының өзі ал парламент деген, мәжіліс дегенің сол біздің сайлаған депутаттар. Енді мынау мажоритарлық жүйесі 30-да 70 дегенің оның өзі үлкен. Қазақстанда 13 миллион сайлаушы бар. Мысалы, 800 мың Нұр Отан партиясының мүшесі өздерінің делегаттарын сайлады. Енді басқа партиялар соңғы тұр. Ал мысалы, сонда ол 1 миллион халық өздерінің сайлаушыларын арқылы сайлады депутаттарын. Қалған 12 миллион халық қайда қалды? Халық билікке де, халық өзінің талап пікірінде айта алмайтын болды. Сондықтан осының бары өзгеріске. Сондықтан енді айтарымыз осындай үлкен өзгерістер болып жатыр. Мынау тепе-теңдік бір-біріне аса билікті беріп қоймай, авторитарлық жүйеден құтылу деген сөз осы реформаның ең бір өзекті мәселесінің бірі. Ең басты мақсаты дейсіз ғой. Басты мақсаты. Енді мына жаңада айтып жатырсыз ғой, елді басқару ісіне халықтың қатысу мүмкіндігі туралы деп. Енді халық бұған қалай қатыса алады, не істеу керек ол үшін? Енді мынау ауылдық жерлерде әкімдерін сайлау дегеніңіз бір аса бір қалай деп айтқанды көңіл қуантарлық жағдай болды. Сол әкімдерді көрдік. Баяғыда емес, баяғыда әлгі аузына сөз айтқызбайтын, аузына қаратпайтын, кабинетіне кіргізбейтін әкіміз жүні жығылып қалды дейтін емес, халық сайлаған деген халықтың алдындағы өзінің жауапкершілігін сезінген әкімдер пайда болды. Сол сияқты аудандық, қалалық мәслихаттарда осындай деңгейде болады. Ауданды қалалық мәслихатты төраға сайланады, мәслихаттың дәрежесі көтеріледі, әкімдерді сайлаймыз. Ал қазір екі бірдей депутат альтернатива дейміз, сол депутаттар халық өзінің сайлаған адам, таңдаған адамын сайлайды.
Усының өзі, мысалы, сол біздің халыққа биліктің осындай қалай деп айтайық енді, қолын ұстағандай болып отырмыз. Депутаттарды қайта шақырып алу дегеніңіз өте үлкен дүние. Депутат өзінің міндетін орындамаса, халықтың талабын, тілегін орындамаса, мысалы, өз жеке басының пайдасын ойласа, оны шақырып аламыз. Осының барлығы халықтың, мысалы, билікке деген өзінің сол қалай деп айтайық, осындай ие болғандығын көрсетеді. Үлкен бір өзгерістердің болып жатқан дейсіз ғой. Енді мына азаматтардың құқықтарын қорғау деп жатырмыз. Осының тәсілдерін жетілдіру туралы айтылған болатын. Бұл жөнінде не дейсіз? Алдымен енді мынау әділеттік деген Тоқаевтан сұрағанда президентімізден жаңа Қазақстан не дегенде әділетті Қазақстан деген. Осының барлығы біздің халқымыздың көкейінде жүрген дүние. Мысалы, соттың басқа да атқарушы биліктің адамның құқығын аяққа таптаған уақытта баратын жер баратын басатын тауы болмаған. Ал енді қазір конституциялық сот дегеніңіз, мысалы, адамның жеке өзінің барып соған арыз жазуына мүмкіндік береді. Бұрын конституциялық кеңес дегенге айтып өттім, оны тек қана парламент қана сұрау жасай алатын. Ал енді қазір мысалы, енді адам құқығын қорғайтын адамдар осымен деп отырмыз ғой, солардың барлығы ешкімге бағынбайтын жеке конгресі адамның сондай құқығын қорғайтын адамдар болды. Осының барлығы үлкен, мысалы, өзгеріс. Осының барлығы адам құқығын қорғау, әділетті қоғам орнату жөніндегі үлкен өзгерістер болмақшы. Сондықтан осының барлығын енді халқымызға жеткізіп, осының барлығы референдумда талданатын, референдумда қол қойсақ, ертең осының іске асатынын айтуға тиіспіз. Аға, енді 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні бар дейді. Қорытындылай кетсеңіз. Мынау референдум еліміздің тарихындағы, халқымыздың тағдырындағы аса бір үлкен саяси шара. Маңызды шара. Осыған қатысуға тиіспіз. Өзіміздің пікірімізді айтуға тиіспіз. Әрбір адамның пікірі маңызды. Халық болып бірлігіп осындай шешім қабылдасақ, сонда біз болашаққа жол саламыз. Осыны халқымызға айтқымыз келеді. Осыны осы отырған тыңдармандарға, осы сіздер арқылы өздеріңіз, көршілеріңізге, туыстарыңызға, басқалары да айтыңыздар деп айтар едім. Референдумға бір халық болып, бір ұжым болып, бір осындай болып қатысайық, шешім қабылдайық. Референдум еліміздің ертеңіне, халқымыздың болашағына апаратын жол. Әрине. Аға, енді осылай студиямызға алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін, халыққа маңызды дүниелерді референдум туралы жеткізгеніңіз үшін мен сізге алғысымды білдіремін. Алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілеймін. Рахмет. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын www.qizilzhartov.kz сайтынан көретін боласыздар. Келесі жүздескенше амандықта болыңыздар.